Бүгін Гемба мектеп подкаст жобасы аясында бүгін бізде қонақта педагог зерттеуші ПШО тренері Доскенова Алма Рахымберліқызы. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен сізге сұрақ қояйын деп едім. Бірінші сұрағым, кайдзен философиясы мектепке кіргізу мүмкін бе, кайдзен философиясын? Жақсы сұрақ. Шын мәнінде кайдзен философиясы бұл жапондардың жақсарту деген мағынаны білдіретін сөзі. Бұл үздіксіз жақсартуға бағытталған философия. Өздеріңіз білесіздер, Жапон мемлекетінің білім саласы бұл өте жақсы, тыңғылықты, фундаменталды дамыған ғылымның түрі. Сондықтан біз неге қызығып отырмыз? Біз осы тұрақты даму процесіне кірген философияға қызығып отырмыз. Сондықтан болар, соңғы жылдарда біз кайдзен философиясына келмес бұрын жапондардың сабақты зерттеу, іс-әрекетті зерттеу бағыттары бойынша біраз жұмыстар жүргіздік. Соларды жүргізе келіп, бізге осы кайдзен философиясы кезікті. Кайдзен философиясының өзі бұл шағын ғана ортада өзгерістер енгізіп, сол арқылы процестерді жандандыру. Сол арқылы білім саласын кішкентай қадамдар арқылы жақсартуға бағытталу. Принципі бар. Принципі ол үздіксіздік. Өйткені мұғалім үздіксіз процеске кірген уақытта ғана ол өзінің жұмысына нәтиже береді. Сондықтан бізге ең бірінші ұнаған осы үздіксіздік процесі. Екіншіден, бұған барлық қызметкерлер қатыса алады. Бұл тек қана мұғалімнің міндетіне жүктелетін дүние емес. Бұл жерде ата-ана бар, бұл жерде оқушы бар, бұл жерде техперсонал бар, бұл жерде әкімшілік бар. Яғни барлығы 5 саусақ бірдей жұмылып жұмыс жасаған уақытта білім саласында белгілі бір жақсы оң өзгеріс болатыны айқын. Сондықтан бізге тағы да жағымды болғаны осы екінші принципі. Үшінші принципі, бұл біз ауқымды өзгерісті жоспарламаймыз. Әркім өзінің міндетіне сай шағын өзгерістерге мән береді. Шағын өзгерістерді минусты плюсқа айналдыру процесіне кіреді. Міне осы процеске кірген уақытта бұл өзгерістер тұрақты қалыпқа түсу керек болады. Тұрақты қалыпқа түскен кезде осының стандарты шығады. Белгілі бір дәрежеде чек-листтер арқылы бағалаймыз ғой, сонда бағалаудың жоғарғы деңгейіне тұрақталған кезде бұл өзінің оң өзгерісін мектепке қалыпты жағдайда, стандартты формада береді деген сөз. Бұдан кейін бұны өлшеу мен талдау бізде жеңіл жүреді. Стандарттау принципі жүзеге асқан уақытта нәтижелерді біз өлшей аламыз, талдай аламыз, және қай проблемамен жұмыс істеуге бізге ендігі бағытты қайда бұру керек екендігімізге анықталынады. Сондықтан біз оны білім саласына кіргізгіміз келіп отыр. Қызығып отырғанымызда осы 4 принциптің негізінде. Жақсы, рахмет. Ал келесі сұрағым бойынша сізге кайдзен философиясының негізінде инкременталды өзгерістер неге алып келеді? Қалай ойлайсыз? Инкременталды өзгеріс дегеніміз бұл жаңағы үздіксіз даму принцип мен шағын өзгерістерді енгізу принциптеріне негізделген. Осыған өйткені неге біз инкременталды өзгеріске ұмтыламыз? Өйткені бұл барлық адамдар үшін қолжетімді өлшенуге тұратындай өзгерістерді алу. Яғни қолжетімді өзгеріс. Біз анау ауқымды бір жоғарғы жақтағы проблеманы алып, сол проблеманы шешеміз деп ұмтыламыз да, орта жолда көп жағдайда қалып қаламыз. Мысалы, білім саласына келген кезде, мен мысалы қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалім, оқушыларда мысалға оқу техникасы ақсап жатыр дейік. Менің алатын
өзгерісі сол сыныптағы оқу техникасын жандандыру, яғни белгілі бір нормаға сай, нормадан асатындай дәрежеге жеткізу. Бірінші нормаға жеткізіп алу керек. Мен осы бойынша өзімнің жұмысымды жүргіземін. Басқа пән мұғалімдер әрқайсысы өзінің сабақ беретін сыныптарындағы ақсап жатқан бір тұсты алады да, әрқайсысы соны белгілі бір өлшемді жағдайға жеткізу керек болады. Жақсы оң өзгеріске алып келетіндей. Міне осыған жеткізген уақытта инкременталды өзгерістер бұл жүзеге асады. Яғни бұл тұрақты, шағын, біртіндеп енгізетін өзгеріс дегенді көрсетеді. Әрбір сыныпқа, әрбір мұғалім, әрбір мысалы мектеп әкімшілігі болсын, немесе техперсонал болсын, әркім өзінің жұмысында кішкентай ғана өзгерісті үздіксіз енгізіп отыру дегенді білдіреді. Және бұл бір жақсы жиі осылай жұмыс жасап, жүйелі мұғалім өзіне жүктеме алып, жұмысындағы минустарды плюсқа айналдырып отырған кезде мұғалім кәсіби өседі. Мұғалімде зерттеушілік дағды пайда болады. Мұғалім сонымен бірге өзінің де қандай да бір минустар бар екендігін көзі жетеді. Ол барлық адамда болады минус. Ол минус болмайтын адам жоқ. Өмірде өзі кәсіби шыңдалу үшін адам өзінің минусын көріп, сол минусты плюсқа айналдыру керек. Міне бұл да жұмыс барысында қосымша жанама іске асып отыратын дүние. Жақсы, рахмет. Кайдзеннің артықшылықтары неде? Кайдзеннің философиясының артықшылықтары бір қызығы, бұл біздің қазақ қоғамына жат емес. Өйткені Абай атамыз айтады ғой, ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға дейді. Сонда ақырын жүріп анықпастың өзі осы философияға алып кеп тұр. Яғни бұл жерде кайдзеннің артықшылығы неде? Абайдың осы философиясының кайдзеннің артықшылығы бұл 4 жолды нықтап тұрып көрсетеді, 5 принципті нықтап тұрып көрсетеді. Мынау болу керек, бірінші үздіксіздік болу керек, екіншісі барлығы қатысу керек, үшіншісі шағын өзгерістер болу керек, олар стандартталу керек, одан кейін ол талдану керек деп тұр да. Ал Абай жалпылама айтады. Ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға. Яғни нәтижесін көрсетеді. Сен үздіксіз жұмыс істеген уақытта сен бір белгілі дәрежеге жетесің дегенді айтады. Екіншіден, бұл бізде listen study, іс-әрекетті зерттеу, зерттеулермен ұштасып келген дүние. Сондықтан оның артықшылықтары бар. Плюстар осында. Өйткені мұғалімде үлкен жүктеме болмайды. Әр мұғалім өзінің зерттеу объектісін, фокус группасын алады. Сол фокус группасымен бірнеше сабақ жұмыс жасайды. Одан кейін барып, соны талдайды. Нәтижесімен әріптестерімен бөліседі. Содан кейін тағы да зерттеу жұмысын алады да, содан кейін оны өлшеп, чек-листтер бойынша дәлелдеп көрсетеді. Одан кейін барады, егер ол стандарттауға кіретін болса, басқа мұғалімдер оның тәжірибесін алады. Оның пайдасы осында. Яғни мұғалімдер бір-біріне көмектеседі. Жақсы. Көп рахмет сізге.